Жамбыл облысында елімізде ғана емес, орталық Азияда теңдесі жоқ кәсіпорын жұмыс істеп тұр. Зауытта бір реттік медициналық киімдер мен жабдықтар шығарылады. Үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы аясында іске қосылған өндіріс орнының жалпы құны 520 миллион теңге. Мемлекеттік қолдаудың арқасында кәсіпорын заманауи шетелдік қондырғыларды сатып алды. Озық техника өндіріс қуаттылығын арттырып, сапалы өнім шығаруға мүмкіндік берді. Мұнда шығарылатын өнімдер медицинада бір рет қана қолданылады. Зауыт бастан аяқ озық технологиямен жарақтандырылған. Техниканың 18 түрі де толықтай автоматты түрде жұмыс істейді. Өнім полиэтилен материалдардан жасалатындықтан пішілген киімдер ультрадыбыс арқылы тігіледі. Бұл әрине инфекциядан қорғауға арналған. Ал ондағы жұмыс процесін қарапайым ауыл тұрғындары орындайды. Яғни 90-нан астам адам жұмыспен қамтылған. Маталарды кесіп пішу, жобалау жұмыстары зауыттағы бірнеше бөлімдерінде іске асады. Эльмира Жұманбаева осы өндіріс ошағында жұмыс істегеніне аз уақыт болса да едәуір төселген. Оған себеп, зауыт басшылығы арнайы үш айлық оқу курсынан өткізіп, білімін қосымша жетілдіруге мүмкіндік жасапты. Осындай кәсіпорын ашылғанына мемлекеттің Қазақстанның дамып келе жатқанын көрсетеді. Осындай еңбегіммен үлесімді қосып келе жатырмын. Жалақымыз тұрақты, осындай жұмыс кәсіпорындар ашылғанына қуаныштымыз. Осыдан 4 жыл бұрын ашылған зауыт жылына 15 миллион дана медицинаға қажетті өнім шығарады. Ел аумағын қамтамасыз етеді. Ендігі меже көрші елдердің нарығына шығу. Зауыт толық мемлекет қолдауының арқасында іске қосылды. Қосымша даму қорынан да қаржы алдық. Тауарды бірыңғай дистрибьюторге өткіземіз. Бұл да үкіметтің көмегі. Әйтпесе, зауытты іске қоса салып, нарыққа шығып кету өте қиын. Енді кедендік одақтың аясында өз тауарымызды көрші елдерге кез келген уақытта экспортқа шығаруға мүмкіндік туып отыр. Бір сөзбен айтқанда, өндіріс орны барлық стандарттарға сай жұмыс істейді. Бағасы да көңілге қонымды. Бастысы, отандық өнім ел игілігіне жарап тұр. Руслан Бақытбекұлы, Рауан Байгенже, Бақытжан Бапаев, Жамбыл облысы.